Улы көбелектер, улы бастамалар және удай қымбат спорт түрі. Армысыздар, назарларыңызда ел не дейді бағдарламасы сіздермен бірге Юлия Кушнарева бүгінгі санымызда. Жаңа көз қарас, көрме қалған көзі қайта қалпына келтіру. Қиын, қымбат және қызықты Астанадағы ат спорты мектебін араладық. Алып және әдемі қанаттылар Камбоджа табиғи паркіндегі керемет көбелектер. Қазіргі заманда ат спорты кегінен етек жайып келеді, бірақ мұны мен екінің бірі айналса бермейді. Себебі қалтадан қатты соғат, қарапайым таза қанды жылқылардың өзі ерекше яқталар мен керемет көліктерден де қымбат. Бұдан бөлек күтіп бағу жұмыстары тағы бар. Бір сөзбен айтқанда, жалғыз жылқыны асыраудың өзіне астрономиялық ақша жұмсалады. Соған қарамастан сандаған адам дәл осы кәсіптің артына салынуда. Бүгінгі бағдарламада дәл осындай жандар жайлы әңгіме қозғайтын боламыз. Сонымен Астанадағы ат спортының сәні мен салтанатын салмақтап көрелік. Астанада ат асыраудың өзі темірдей төзім мен таудай талапты қажет етеді. Себебі салынатын ақша тым салмақты. Қарапайым бір жылқы қорегінің өзіне ай сайын 150 мың теңге кетеді. Бұдан бөлек тағалау, тазалау сияқты қосымша жұмыстары бар. Егер атыңыз асыл тұқымды болса, тіпті ерекше күтім қажет. Яғни тағамына дәрумендер қосып тұрасыз, косметикалық құралдар қолданасыз және ай сайын мал дәрігеріне апарасыз. Это дорогой вид спорт. Бұл өте қымбат спорт түрлерінің бірі. Қарапайым жылқыны сатып алудың өзіне көп қаржы керек. Бұдан бөлек бағу, баптау сияқты жұмыстары тағы бар. Бір сөзбен айтқанда, жылқы деген бала сияқты болады. Өз басым бір жылқының қорегіне ай сайын 70 мың теңге жұмсаймын. Сонымен қатар ер тоқым мен басқа да керек жарақтарына ақша салынады. Барлығын қосқанда шамамен 150 мың теңге болады. Айта кетейік, бұл мектепке келген балалар ақысыз негізде тәлім алады, ал қалғандары ақы төлейді. Бірақ соған қарамастан келушілердің қарасы тым көп екендігін білдік. Астанадағы ат спорты мектебін әсіресе шетелдік қонақтар көбірек аялдайды. Бұлардың арасында Франция елшісінің кеңесшісі Тьерри Асоньян да бар. Бұрын ат спортымен кәсіпқой тұрғыда айналысқан дипломат асыл тұқымды жануарлар жайлы бәрін біледі. Айтуынша, дәл осы спорт түрі адамды физикалық тұрғыдан ғана емес, психологиялық тұрғыдан да жетілуіне жақсы мүмкіндік жасай алады. Қазақстан мен Франция халықтары ат спортын ерекше қадірлейді. Қос жақта да бірдей көзқарас қалыптасқан. Сондықтан балаларымды Астанадағы ат спорты мектебіне бердім. Қарапайым жылқыны кәсіпқой тұрғыда қалыптастыру үшін кемінде 4 жыл қажет. Бұны Франция бұқарасы жақсы біледі. Сондықтан Тьерри өз жылқысын үйрету үшін барын салуда. Роллс-Ройс есімді тұлпары қазірдің өзінде испан адамдарын жасай алады. Бұл Қазақстан француз ат мамандарының бірігіп жасаған жобасы. Керемет көрсетілімдер көпшіліктің көңілін көтеріп, ұмытылмас әсер сыйлайды. Әсіресе кішкентай балалар жасаған әдістер барлығының назарын аулауда. Оларда өз мүмкіндіктерін көрсеткендеріне мәз. Байқағанымыз, біздегі ат спорты мектептері нағыз чемпиондарды дайындай алады. Бұған 11 жастағы Давид Каполовтың жетістіктері дәлел. Ол осыған дейін бірнеше халықаралық бәсекеде топ жарған болатын. Я уже успел принять. Мен Омбы, Алматы, Красноярск өңірлерінде өткен халықаралық додаларға қатыстым. Келешекте кәсіби біліктілігімді жетілдіре бергім келеді. Арманым олимпиада ойындарының алтынын алу. Әрине, ол үшін бірталай тер төгуге тура келеді. Кезекті түсірілім барысында ат спортының қаншалықты қымбат және қиын екенін біліп қайттық. Бірақ бұл аргументтер жылқыны жанындай жақсы көретіндерге еш кедергі емес. Орыстың бабочка сөзі бабушка дегеннен бастау алған екен, яғни көрші елдің халқы кәдімгі көбелектерді өмірден өтіп кеткен әйелдердің жаны деп түсінген. Ал ағылшындардың көзқарасы одан да қызық. Британ сөздігінде butterfly деген ұғым ұшатын май дегенді білдіреді, яғни Европа жұрты оларды ежелден ерекше рухани күшке теңеген екен. Сонымен қатар дәл осы көбелектер көп деген аңыз ертегілердің бас кейіпкерлерін сомдады. Ал бүгінгі таңда мәңгілік өмірдің символы болып саналады, бірақ бұл жәндіктердің өмірі бар болғаны бірер күн ғана. Бантисрей табиғи қорығы осыдан 5 жыл бұрын ашылған. Бұл Камбоджаның ең солтүстігіндегі аймақтардың бірі. Дәл осы жерде көбелектің 30-дан астам түрі кездеседі. Бұлардың арасында көгілдір жолбарыс, лимонды желкенші және қанатты Агамемнон сияқты өте сирек түрлері де бар. Бірегей түстерге боялған бұл көбелектер осы паркке ерекше ерен береді.
Әсіресе, аталмыш әндіктердің алып қанаттары кез келген адамның назарын аулайды. Тағы бір қызықты тұсы, көбелектердің көбі бір ғана өсімдік түрін қорек қылады. Камбоджа елінде көбелектің түрлері көп. Аталмыш аймақтан ашық түсті, қою түсті, қалай берді аралас түстілерінде жолықтыра аласыз. Бір қызығы олардың бояуы қорғаныс қызметін атқарады. Яғни қауіпті жануарлардан тығылып қалуға лайықталған. Бұл табиғи паркке келгендер жәндікті туылғаннан бастап, өлгеніне дейін тамашалай алады. Бір қызығы, бастапқыда олар құрт кейінде болады. Сонымен қатар тек қана жапырақпен қоректенеді. Кейін сол құрттар қуыршаққа айналып кетеді. Білікті мамандар болса, көбелектердің болашақта қандай болатындығын дәл осы қуыршақтарына қарап біледі. Ал кішкентай қуыршақтан кәдімгі көбелекке айналатын аралық шамамен 2 аптадай уақыт алады. Бұл паркте дәл осы қанатты жәндіктерден бөлек бақалар да бар. Сондықтан үнемі сақ жүрулеріне тура келеді. Бір қызығы, көбелектердің өмірі өте қысқа болады. Бар болғаны 15 күннен 40 күнге дейінгі аралық. Сондықтан өте қысқа және өте әдемі өмір сүретін жәндіктерді көргіңіз келсе, Камбоджа сізді күтеді. Айта кетейік, Банти Срей табиғи паркіне кіру құны 4 ақш доллары болады. Күннің күлімдеген кескіні, ал қызыл гүлді атырап және көкіректі кернеген қуаныш. Табиғаттың туындыларын тамашалаған кез келген адам осындай күйге түседі. Бірақ бұл бақыт бәріне бұйыра бермейді. Әсіресе, жанарының отынан айырылған жандарға ауырлау. Бұны қазіргі қоғамды жақсы білет, біліп қана қоймай, болдырмау үшін барын салып бағуда. Яғни көзі көрмейтін кісілер қоршаған ортамен тығыз байланыста болу керек. Дәл осындай мақсат ұстанған еріктілер талай жобалар дайындады. Бір өкініштісі барлығы бірде жүзеге аса бермейді, алайда мұхиттың ар жағындағы мамандар керемет жаңалық ашты деп жар салуда. Яғни аз уақыт аралығында зағиптардың басты арманы орындалады. Джероен Перк қош жанарынан айрылған. Соған қарамастан атудағы мүмкіндігін сәтті пайдалан алды. Бұл азаматқа 11 жасында көз торының абиотрофиясы деген диагноз қойылған болатын. Бертін келе білікті мамандар оған Аргус 2 деп аталатын бионикалық көзді қондырып берді. Бұл операция 2013 жылы Амстердамдағы офтальмологиялық орталықта болған. Барлығы сәтті бітіп, кейіпкеріміз Аргус 2 құрылғысы арқылы түстерді ажырататын күйге келді. Аталмыш қасиеттің арқасында белгілі бір нысананы ғана көре алады. Бірақ барлық кезде дәлме-дәл көздей бермейді. Айта кетейік, Джероен Перк Аргус 2 аппаратын алған Нидерландыдағы 2-ші адам. Керемет құрылғының жиынтығына кішкентай камерасы бар көзілдірік пен сигнал беруші чип кіреді. Бұдан бөлек 60 электронды микроскопиялық пластина мен күндізгі және түнгі көру қабілеттеріне ауыстыратын пернесі бар. Кішкентай камераға түскен таспалар алдымен жақсылап өңделеді, кейін алынған суреттер көзілдірікке келеді. Бұл құбылыстар ешқандай қуат көзін қажет етпейді, себебі оның қызметін электродтар атқарады. Аргус 2 аппаратын қолданғаннан бері өмірім нағыз жұмаққа айналды. Біріншіден өз-өзіме деген сенімім бекіді. Сәйкесінше қажетті шешімдерді өзім қабылдайтын күйге келдім. Аталмыш аппаратты орнатуда көз хирургы Марко Мураның еңбегін ерекше атап өткен абзал. Амстердамдық азамат дәл осындай әдіспен 2 адамға бақыт сыйлай алды. Қос қолыңызды қосыңыз да көзіңіздің алдына қойыңыз. Бұл кезде көруге болатын аумақтың 20 градусы жабылғанын байқайсыз. Көзіне арнайы құрылғы қойылған кісілерде дәл осылай көреді. Сондықтан олар барлығын сканерлеп отырады. Әрине ауырлау, бірақ бұдан басқа әзірге амал жоқ. Аргус 2 аппаратын Перк ә дегеннен меңгере алмады. Бейімделуге бірталай уақытқа жет болды. Қазір әр көріністі жеке-жеке сканерлеп бір орталыққа жинайды. Сол арқылы айналасында болып жатқан жағдайларды бағамдай алады. Бірегей құрылғыны тек қана пигментті ретинит диагнозы қойылғандарға қолдануға болады. Яғни олардың көзі туылғаннан соқыр емес, сәйкесінше көзінің жасушалары бір кездері тірі болған. Мамандар болса осы мүмкіндікті пайдалана отырып, миына белгі беруге тырысады. Марко Мураның айтуынша, бұл құрылғыны болашақта басқа да офтальмологиялық аурулардың еміне пайдалануға болады. Қазіргі таңда бұл құрылғыны көз торының абиотрофиясы деген диагноз қойылған кісілерге ғана қолданудамыз. Бірақ басқа да көз аурулары бар ғой. Мәселен, фоторецепторлардың зақымдануы сияқтылар. Дәл осындай жағдайда да аталмыш аппаратты қолдануға болады. Күні кеше бір концепті көрдім, қатты ұнады. Әсіресе прожектордың сәулелері тамаша.
Қызыққа толы жаңалықтарымыз осылай өрбіт. Бізді арна сайтынан және барлық әлеметтік желілерден тамашалай аласыздар. Әзірше біз сіздермен қоштасамыз. Кездескенше аман сау болыңыздар.